сауығы жолында жас кедергі емес. Қарағандылық дәрігерлер қарттық хирургиялық операцияларды орындауға кедергі бола алмайтын дәлелдеді. Жақында олар 100 жасар науқасқа хирургиялық емдеу жүргізді. Нөмірі көп салалы ауруханада 100 жастағы науқасқа ота жасалды. Бұл жас хирургиялық емдеуге кедергі бола алмайтынын көрсетті. Және дәрігерлер пациентке пайдалы және өмір сүру сапасын жақсартатынына сенсе, хирургиялық операцияны таңдауды керектігін айтты. Міне, что лер, надо операцию делать. Ана Резникова 100 жаста құлап үлкен жамбасынығын алған. Бірнеше жыл бұрын мұндай егде жастағы науқастар мұндай жағдайларда санаулы ай ішінде төсекке жатып өмір сүру қиындайтын еді. Егде жастағы науқастарда мұндай операция барлық физиологиялық параметрлерді, жалпы денсаулықты қатар жүретін аурулардың болуын, келетін пайда мен қауіптерді ескерген жағдайда ғана мүмкін болатыны сөзсіз. Нөмірі бірінші көпсалалы ауруханада 100 жастағы адамдарға да операция жасау мүмкіндігі беретін озық технологиялар мен медициналық хаттамалар бар. Анестезия технологияларды мониторинг, технологияларды хирургиялық құралдар мен хирургиялық әдістер дәлелдірек қауіпсіз және тиімді болды. Сендерді жүзге дейін аман жүріңдер, қиындықтар мен сынақтардан сүрінбей өтіңдер, сен де солай өмір сүре аласың, туыстарыңды ұмытпаңдар. Науқас сүйек сынықтарын хирургиялық емдеу әдісі болып табылатын арнайы құрылғылардан өтті. Ол сынықты бекіту үшін сүйек арнасына енгізілген арнайы метал пластинаны немесе тырнақты пайдаланады. Құлыпталатын бекіту жүйесі тұрақтылық пен сүйек қозғалысын қамтамасыз ету үшін сүйек фрагменттерінің қозғалысын бұғаттауға мүмкіндік беретіні білдіреді. Науқас операциядан кейін 7 күннен кейін шығады. Жандос Бақұтұлы, Николай Шевелев, 5-ші арна.